Астанада президенттік айбын полкының сарбаздары жауынгерлік тумен қоштасты. Мемлекеттік күзет қызметіне бір жылын арнаған жігіттер отан алдындағы борыштарын абыроймен атқарып, салтанатты түрде запасқа шығарылды. Сондай-ақ тәртібі мен белсенділігімен көзге түскен 10 жауынгер арнайы сертификат иеленіп, университеттерге тегін оқуға мүмкіндік алды. Былтырғы күзде биылғаны қосқан кезде уже 40-қа жуық сертификат алдық. Қазіргі таңда осы 23 жылғы кеткен балар қазір оқып жатыр. Хабарласып бізге осы күнге үшін рахметін айтады. Осы қорғаныс министрлігі біздің қызметіміз бірлесіп істеліп атқарылып жатқан жұмыстарға. Осы айбын президенттік полкына бағымжан болсында түстік. Осы бір жылдық қызметімізді атқардық. Абыроймен атқардық деп сенем. Алдағы уақытта ұтқан сертификатымыз бойынша оқиым деп кәміл сенем.